Assalamu alaikum. Xabar 24 arnasının efirinde kün tartibi bağdarlaması studiyada Darxan Abduvahid. Aul xalqına tömen mölçerlememe nesiye bölü uşun bücetten 52 milyard denge qarastırladı. Bul aul aymaqtağı jumıssızlık meselesini şeşuge septeset. Bağdarlama ayasında 11 000 jumıs orna kurlat dep josparlanıp otur. Buğan deyin Jambıl oblısında iske qosılğan qanat qaqtı joba jaqsı netije bergen edi. Sol kezde alumettik kasipkerlik korporatsiyalar arqılı auldıktar 2,5% ben nesiye alğan. Endi tiyimdiligin dälildegen joba eldin özge de öñirlerinde iske aspaq. Biz bugün osı taqırıpta talqılaymız. Däl qazır bizben baylansqa majlis deputatı Fakhreddin Mirza xabarlasıp tur. Естіп тұрсаңыз, жалпы ауылда тұратын адам, ауылда мысалы кәсіпкерлікпен шұғылданғысы келген адамға қазіргі таңда қандай мүмкіндіктер бар? Осыдан бастайық әңгімемізді Фахриддин Мырза, содан кейін жалғастырамыз. Рахмет. Осы мәселе бойынша қазіргі бүгінгі таңда ауылда тұратын азаматтардың, азаматшалардың өте бір бүгінгі таңдағы жақсы ауылда жақсы жұмыстарын атқарылып жүргендігін біз өзімізде көріп, ел жұртпен, ел жұрттың көкейкөстегі мәселелерін тыңдап, о кісілермен бір қатар әңгімелесіп, осы қазір ғана айтып отқан мәселеріңіз бойынша көп жақсы жұмыстар, игі бастамалар басталып жатқандығын өзіміз куәгері болып жүрміз. Ал енді ауылды дамыту үшін, ауылдағы кәсіпкерлікті қолдау үшін бұған біз Hükümet tarafından barlıq jağdaylar jasalınıp, koldağı zan jobalarımen köptegen jaqsı jumıstar atkarılıda. Bırak degenmen, osu meselelerin barlığın auldağı, bugünkü taŋdağı bizdiñ belsendilerimiz, odan bölök aul äkimdiginiñ kızmetkerleri, odan äkimşiliginiñ aul şarbaşılıq bölümünün mamandarı, osu auldağı jağdayların jaqsartu üşin Әлі де болса көптеген жұмыстарын біз қолға алуымыз қажет деп есептеймін. Себебі ауылдағы көптеген мәселелерді неге айтып отырмыз? Ол мәселе бойынша ауылдағы азаматшаларымыз көп мәселелерді өздері біле бермейді. Сондықтан да көп мәселелерді олардың неде қалып жатқан нелерді көріп отырамыз. Біз мысалы халықпен кездесулерге шыққан кезімізде ауылдың азаматшалары Осы ауылдағы атқарып жатқан өздерінің жұмыстары туралы, өздерінің өсіріп отқан бау бақшалары туралы, одан бөлек бүгінгі таңда ауылдағы кәсіпкерлік саласын қалай біз осы мәселелер бойынша жұмыс жасаймыз, бізге жеңілдік несиелер берілсе екен, осы несиелермен біз тағы да ол өзіміздің істеп жатқан жұмысымызды кең ауқымда бір кеңейтсек деген бір мәселені көтерген болатын. Осы мәселе Her bir ауылдың өзінің бүгінгі таңда бағдарламасы бар. Осы бағдарламалар арқылы әр ауыл өзіне даму үшін жақсы бағдарламалар жасалынған. Бірақ дегенмен Ал енді осы тұстан нақты бір-екі мысал келтірейік. Қандай бағдарламалар жайында айтып отырсыз? Мысалы, ауыл ел бесігі бағдарламасы. Мысалы, ауыл ел бесігі бағдарламасы бар. Міне осы бағдарламада көп мәселелер толыққанды айқындалып көрсетілген. Ол мәселелерді бағана мен айтып өттім. Ауылдық жердегі ауылдың мысалы әкімі деп айтатын болсақ, ауылдың әкімінен бастауымыз қажет етеді. Себебі ел жұртпен күнделікті кездеседі. Күнделікті халықтың қай жерде, қай көшеде, қай неде осы мәселелер туындап жатқандығын ол бізге қарағанда олар өте жақсы біледі. Сондықтан осы бағдарламаларды халыққа дұрыстап түсіндіріп, атқарылып жатқан жұмыстарды кең ауқымды бір қатар айту керек. Қазір енді ауыл әкімдердің кеңестері құрылған. Ауыл әкімдердің халық тарапынан, сайлаушылар тарапынан кеңестері бар, жан жақты. Сол кеңесшілер мен бірге халыққа дұрыс бағытта түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек деп есептеймін мен. Ал енді үлкен өте халқы тығыз орналасқан ауыл округтері бар. Одан бөлек біз енді мына мысалы Түркістан облысын алып қарайтын болсақ, Түркістан облысының өзінде ауыл округінің аймағында бір ауыл округінің өзінде
60 mıңдан астам халық тұрады. Қараңызшы, одан бөлек ең кем деген ауылдарда жоқ дегенде 7 мың 8 мыңдан адам саны бар. Бұлардың барлығы жұмыспен қамту мәселесі, кәсіпкерлікпен айналысу мәселелері, одан кейін одан бөлек инфрақұрылым дейміз, одан бөлек тағы да газ мәселесі, электр энергия мәселелері, осындай мәселелер, су мәселелері, ауыз су мәселелері, осындай мәселе өте көп. Сондықтан осы мәселелердің барлығын бағдарлама жасалынып, мысалы ауылдың өздерінің не дейді ана кенесі арқалы, құрылған кенесі арқалы қалай жағдай жұмыс жүріп жатқандығыны халыққа бағдарын көрсетіп беретін нелері бар, рычагтары бар. Сондықтан ауылда өзіміз де мысалы ауылдың әкімі болып қызмет атқардық кезінде. Ауылдың әкімі болып қызмет атқару оңай емес, оңай шаруа емес. Бірақ дегенмен қазіргі ауыл әкімдердің өте бір жақсы өздерінің бюджеті бар. Бүгінгі таңда ауыл әкімдердің өздерінің бюджеті бар. Сол бюджетімен өзіне түскен налогтың есебінен қай жерге қандай біраз мәселелерді шешемін дейтін болса, жоспарларын дайындаймын дейтін болса, ауыл әкімінің өзінің бағаны мен айтып өткен қолындағы бір нелері бар деп айтып отқаным сол. Осы тұста сізге сұрақ. Жалпы әлгі өзіңіз айтып отқан ауыл ел бесігі жобасына биыл 128 миллиард теңге бөлінген екен. Ендігі жылы 140 миллиард теңге қарастырылып отыр. Жалпы бөлінген ақша қайда жұмсалып жатыр? Осыны түсіндіріп бересіз бе? Ауылдың адамдары игілігін көріп отыр ма осы қаражаттың? Өте орынды сұрақ. Мысалы, мына қараңызшы, 128 миллиард ақша ол бөлінген ақша. Бүгінгі таңда әр бір мен қазір ғана айтып өттім. Мынау біздің әр бір ауыл округтерінің өздерінің бағдарламалары бойынша қай жерге қанша ақша жұмсалып, қандай неғылған жолын, мысалы, электрификация дейміз, мысалы, электр бағаналарын ауыстыру мәселесі, одан бөлек, мысалы, су мәселесі, ауыз су мәселесі. Бүгінгі таңда біздің ауыз су мәселелерімізде ауылдық жерлерде өте ескірген. Осы мәселелерді біз түбегейлі шешу мәселесін қолға алуымыз керек. А бұның барлығын бұрдегі мен айтып отқан ауылдың әкімшілігінен басталып отыр. Мысалы, ауыл әкімшілігі атқарылған жұмыстарды дұрыстап, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, одан бөлек әлеуметтік желілер арқылы оны атқарылып жатқан жұмыстары туралы мәселені үнемі халыққа түсіндіріп, айтып беріп отыру керек деп есептеймін. Сондықтан мына келесі жылға да алға қойылған бағдарламалар бар. Біз парламент қабырғасында ауыл ел бесігі атты. Осы мәселе бойынша үкіметтік сағатты біз тыңдадық. Осы мәселеде де үлкен мәселелер, ауқымды мәселелер, орындалып жатқан мәселелер, одан бөлек толық қанды халыққа бүгінгі таңда жетпей, халық ақпарат білмей. Ақпарат білмегендіктен мына жерде мынадай, мына жерде мынадай деген мәселелерді туындайды. Осы мәселелерге біз дұрыстап жоспар құрып, жоспарды біз дұрыстап түсіндіріп айтып беруіміз қажет етеді деп ойлаймын. Ауылдардағы жұмыссыздық мәселесін шешудің өз басыңыз қандай жолдарын ұсынар едіңіз? Ой, рахмет. Ауылдағы өте дұрыс орынды сұрақ. Ауылдағы жұмыссыздық мәселесі. Міне бүгін таңда қараңызшы, ауылдағы мысалы кәсіпкерлікпен айналынсам, мысалы ауыл шаруашылық несімен айналынсам деген азаматшалар мысалы бағаны мен айтып өттім, көптеген жерлерде жер мәселесі әлі де болса тапшы. Жер мәселесі. Сол жерді кезінде керекті бір нелер алған, пай үлесімен, бірақ ол ауылдағы мысалы жайылымдық жер деп айтайық, елі болмаса мынау ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді айтып өтейік. Ол мәселе бойынша да көптеген сұрақтар туындап жатыр. Бұл мәселелерінде мысалы еліміз президентінің өзі тапсырма беріп, бұл мәселе бойынша, бұл бағыт бойынша жұмыс атқарылды. А бірақ осы атқарылып жатқан жұмыстарды қай ауыл округінде қанша жер мысалы мемлекетке қайтарылды, сол қайтарылған жерлерді ауылдағы жұмыссыз азаматшалар жұмыс істеймін десе соларға беру керек. Одан бөлек кәсіпкерлік мысалы. Қараңызшы, кезінде ауыл кәсіпкерлікті дамыту үшін, кәсіпкерлікті қолдау үшін мысалы бастама ауыл тұрғындары өздері мысалы ауыл әкімдігіне келіп, сол жердегі кәсіпкерлікпен кәсіпкерлік дамыту бөлімдері бар ауданда да, ауыл округ мамандары бар. Солармен ақылдасып, сол кәсіпкерлікті жүйеге қойып,
жумуш жасалатын болса, ауылдагы жумушсуздар да бир жетинде биртиндеп азайып барат деген ойдамын. Рахмет. Әлгінде өзіңіз айттыңыз, ауыл әкімі болдыңыз. Сіз ауыл әкімі болған кезден бастап, қазіргі уақытты салыстыратын болса, қаншалықты көп өзгерістерді байқадыңыз ауылда? О, енді бұл мәселе бойынша айтар өте бір жақсы нәрселеріміз көп. Себебі өзіңіз ойлаңыз, мен 96 жылдан 2005 жылға мен аралығында ауылдың әкімі болып қызмет атқарған кезімізде бізде бюджетіміз болмады. Біздің ауыл әкімшілігінде біз айлықты аудан әкімшілігінен өзіміз сояқтан барып алдық қызметкерлер. 6 адам мен міне 6 адам мен 2004 жыл август сентябрь 2004 мен августтың 19-сында мен ауыл әкімшілігінен басқа жұмысқа ауыстым. Вот сол кездердегі қиыншылықтарымызды көрсеңіз, біз ауылдағы мектеп мәселесі бар ма? Ауылдағы мына благоустройство дейміз ғой, тазарту, ағарту мәселелері бар ма? Сол мәселелер бойынша да біз кәсіпкерлерге көбірек жүгіндік. Ауылдың кәсіпкерлері, ауылдың ел азаматы, мен ауылдың азаматымын деген ауылдың жанашырлары бізге қолдау көрсетіп, көптеген игі шаралардың басында жүрдік. Қазір енді ауыл әкімдері де бүгінгі таңда Құдайға мың шүкір бюджетіні толық қанды көрсетіп берілді бюджет. Мысалы, жер налогы, жер салығы дейміз. Міне, жер салығы, үй салығы, одан бөлек кәсіпкерлік салықтар, кәсіпкерліктен түсетін салықтар ауыл әкімінің бүгінгі таңдағы бюджетіне тікелей барып түседі. Ауыл әкімі, үлкен ауыл әкімдіктері бүгінгі таңда мысалы біраз мәселені өздері де көше асфальттау мәселесі, су мәселесі дейік, тағы да бір благоустройство деп айтамыз, мына көгалдандыру, көріктендіру, көгалдандыру мәселелерді көптеген мәселелерді шешеді. А бұрын бұндай жағдайымыз болған жоқ. Қазір енді біз бір жылдан жылға ауылға деген көз қарас мемлекет тарапынан қаржы бөлініп жақсы жұмыстар атқарылуда. Мысалы, электр энергия кезінде болған жоқ. Кезінде газ болған жоқ. Қазір енді кейбір ауылдарға толық қанды газбен қамтамасыз етілді. Бұның барлығы мына біздің осы атқарып жатқан игі бастамалардың арқасында. Рахмет сізге. Бізбен байланысқа Жамбыл облысы әкімдігі ауыл шаруашылығы басқармасының қайта өңдеу және қайта өңдеу бөлімінің басшысы Дулат Оспанов мырза қосылды. Сізге сұрақ, Дулат мырза. Жалпы Жамбыл облысында ауыл аманаты жобасы сәтті жүзеге асқанын, соның арқасында сол елді мекендерде тұратын әрбір отбасының табысы орта есеппен 4 есе артқанын білеміз. Жалпы ауылдық жерде табысты арттыру үшін не істедіңіздер? Соны айтып беріңізші, тәжірибеңізбен бөлісіңіздер. Дұрыс. Естілмей тұрсыз, мүмкіндік болса микрофоныңызды қосыңыз. Саламатсыздар ма? Енді естіліп тұр ма екен? Енді естіліп тұр. Айта отырыңыз, ал не істедіңіздер? Құрметті телекөрермендер, жалпы біз осы жобаны 2019 жылы біздің облысымызда бастап кеткенбіз. Облыстық бюджеттен және республикалық бюджеттен жалпы 9,2 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражатқа біз 2500-ге жуық несие тараттық 2,5%-бен 5 жылға дейін. Одан бөлек 11 ауыл шаруашылық кооперативтерін құрдық. Ол кооперативтерге өздеріне қажетті ауыл шаруашылық техникаларын алып бердік. Айналым қаражатын бердік. Барлығы осы төмен пайызбен. Жалпы бұл бағдарламаның тиімділігі өте жоғары болғандықтан, бұл бағдарламаны республика бойынша масштабтау келесі жылдан бастап масштабтау жүргізілу жоспарлануда. Біз биыл 2022 жылға осы бағдарламаға тағы да 6 миллиард теңге бөліп отырмыз. Бұл 6 миллиард теңгеге 1,5 мыңға жуық несие береміз. Ол деген сөзіміз бізде жеке кәсіпкер, ауылда 1,5 мыңға жуық жеке кәсіпкерлер ашылады. 10 округ белгіленді. 10 округте біз тиісінше 10 ауыл шаруашылық кооперативтерін құрамыз. Сол кооперативтердің маңайында игерілмей жатқан жерлер бола ма, болмаса жаңағы өндірілген өнімді сол кооперативтер арқылы сату жүйесімен жалпы сол ауылды, ауыл тұрғындарының табысын арттыру
жұмыстарын жүргізетін болады, жүргізіп келатырмыз осы күнге дейін. Ал егер нақтылап айтатын болсақ, жалпы сіз айтып отырған біріккен шаруашылықтар немен айналысады? Егін еге ме, әлде мал ұстай ма? Бір мысал келтіріңізші, жақсы мысал. Жақсы мысал, мынау бізде Жуал ауданында кооперативіміз, кооперативтің біреуі құрылған. Ол кісілер несие алушыларға төмен бағамен жемшөп береді. Несие алушылар өздері кезінде мысалға сүт бағытында сиырларды алса, арзан бағамен жемшөп алған есебінен сол кооператив арқылы сүтті қайта өңдеу кәсіпорындарын өткізеді. Осы жұмыстарды қазір біз қолға алып отырмыз. Ауыл шаруашылық кооперативтерін біз тек қана сен егінмен айналысасың, болмаса мал шаруашылығымен айналысасың деген шектеу қоймаймыз. Жалпы қай тұрғыдан ол кісілерге ыңғайлы, қай бизнес ол кісілерге пайда алып келеді, сол бағытта жұмыс жасай береді. Бұл жерде де шектеу болмайды. Бірақ сонда да әр ауылдың, әр ауданның өзінің ерекшелігіне қарай кооперативтер жұмыс жасауда. Яғни кез келген шаруа 2.5%-пен мемлекеттен несие алу мүмкіндігі бар. Дұрыс түсіндің бе? Сонда қарастырған бағдарламада, иә, дәл солай. Бұл енді бағдарлама, бұл басым бөлігі жеке қосалқы шаруашылықтарға арналған. Кәдімгідей ауыл тұрғындарына бұл жерде ана шаруа қожалықпен екеуін араластырудың қажеті жоқ. Кәдімгі ауылдағы тұрғындарымыз бар ғой, біздің қарапайым халқымыз, қарапайым ауылдағы тұрғындарға арналған бағдарлама. Соларға ауылдан өзінің үйін кепілге қоя тұрып несие, жаңағы 5 жылға дейін несие ала алады. Оған өзінің жеке кәсібін аша ма, наубайхана аша ма, жоқ жаңағы жылыжай құра ма, жоқ мал сатып ала ма, ол өзінің еркі, өзінің қолынан келген істі, қандай іс келеді, соған байланысты соған біз қаржыландыруға дайынбыз. Енді осы тұста несие алудың негізгі талаптарын түсіндіріңіз. Қанша қаражат беріледі, қандай шарттармен беріледі? Үй қойылады дедіңіз, одан кейін тағы қандай шарттары бар? Міндетті түрде несие алушы жеке кәсіпкер болып тіркелу керек. Несие алушы адам 18 жастан бастап зейнет жасқа дейін жетпеу керек. 18-63. Одан кейін міндетті түрде мүлік қойылады. Мүлік бұл жерде ауылдағы өзінің жеке үйін қоюға біз толық оны қолдаймыз, оны қабылдай береміз. Және де өзінің бизнес, болмаса жаңағы жобаның өзінің қалай іске асырам деген сияқты кішігірім жоспары болу керек. Жалпы біз мынау облыстық акимат, сол аудандық жергілікті атқарушы органдар тарапынан ол несие алушыны жан жақты көмектесуге, оның өнімін кейін кооператив арқылы біздің өткізіп жатқан жәрмеңкелерде, болмаса мына әлеуметтік дүкендерде сатуға толық көмектесуге дайынбыз. Неше миллион теңге береді? 7.5 миллион теңгеге дейін беріледі бір жобаға. Ал енді сіз айтып отырған 7.5 миллион теңгеге ауылда қандай жобалар іске асыруға болады? Енді қараңыздар, бізде осының алдында тәжірибе болды. Біздер несиелендірдік наубайханалар, одан кейін шырын өндіретін цехтарды несиелендірдік. Жылыжайлар бар. Жылыжай болғанда бұл әрине анау өнеркәсіптік үлкен жылыжай емес, үй іргесіндегі орналасқан жаңағы 5 соттық, 7 соттық жылыжайларға бұл қаражат толығымен жетеді. Бұл жалпы шағын бизнесті дамытуға бағытталған бағдарлама. Яғни барлық мәселе ауылдағы, мысалы, бизнесті дамыту үшін ең негізгі нәрсе қазіргі таңда менің түсінгенім жеңілдетілген несие. Әлгі сіз айтып отырған 2.5%-лық несие біраз дүниеге сеп болып отыр қазіргі таңда. Солай ғой? Дәл солай, дұрыс түсіндіңіздер. Ал мысалы шаруа несие алды, өнімін шығара бастады, мал алды, одан еті бар, сүті бар. Алған өнімді өткізуге мысалы қандай кедергілер бар? Немесе қандай қолдау көрсетіледі? Осы жағынан не айтасыз? Мен жаңа айтып кеттім, тағы да қайталап айтайын. Шаруа
өндірген өнімді кооператив арқылы сатуға, қайта өңдеу кәсіп орындарына не болмаса, мынау бізде облысымызда әлеуметтік дүкендері бар, коммуналдық базарлар бар. Сол жерде біз жаңағы өндірген өнімді сатуға, соны жаңағы өткізуге толық қанды дайынбыз және де сол бағытта жұмыс жасалып отыр. Ал жаңағы сіз айтып отырған несиені алу үшін шаруалар міндетті түрде бірігу керек пе кооперативке? Міндетті түрде бірде бірігіп тұрудың қажеті жоқ, бірақ кооперативке біріккен жағдайда ол шаруаның көп былайша айтқанда плюстары бар. Біріншіден жаңағы кооператив арқылы өзінің субсидиясын, тиісті субсидиясын ала алады, мемлекеттен төленіп отқан. Одан кейін кооператив кірген кезде кооператив болған егер мал алса, жеңілдетілген арзан бағамен жем шөп береді. Себебі біз кооперативке өзінің жаңағы алынған техникасын біріншіден лизингке береміз, төмен пайызбен береміз. Одан кейін мемлекет тарапынан сол алынған техниканың 50% субсидиялаймыз. Ал өздері құлықты ма шаруалар бірігуге? Мысалы, бізде қазір мысалы бірігу мәселесі бұған дейін де айтылған, мысалы айналып келгенде сөз жүзінде бір кісі кіреді, іске келген кезде біздің кейбір шаруалар мысалы айналыштап ұзақ жүріп алады, бір кісі келмей. Қазіргі мынау ауыл шаруашылық кооперативтер туралы заңға сәйкес кооператив мүшесі кооперативке қандай жарнамен кіреді, сол жарнамен жауап береді. Мысал ретінде айтайын, мен кооперативке кірген кезде бастапқы жарнамен 10 мың теңгемен кірсем, мен тек қана сол 10 мың теңгемен жауап беремін. Және де менің бір мүше бір дауыс. Былайша айтқан кезде баяғыдай анау менің жерімді алып қояды екен, болмаса кооператив менің атымнан несие алып қояды деген әңгіме жоқ. Қазір заңда бұның бәрі қарастырылған. Және де заңмен шектелген ондай алаяқтық істердің бәрі. Рахмет, Дулат мырза. Мәжіліс депутаты ретінде Фахриден мырза, сіздің алып қосарыңыз бар ма? Жалпы осы ауыл аманаты деген жобаны жаппай бүкіл Қазақстан бойынша енгізуге бола ма? Өте қазіргі айтып отқан мәселе орынды, бірақ мен бір мәселені айтып өткен болар едім. Қазір мысалы әр адамның құқығы өзінде, шаруаның да құқығы өзінде болу керек. Қазір енді мына кооперативтер болып бірігу мәселесін көптеген ауылдық жерлерде бірігу мәселесіне қалғанда ел жұрт қорқады. Себебі кооперативтер біріккен кезінде ауыл округінің сол жердегі баяғы жұмыс жасаған, бұрынғы жұмыс деген жер үлестері бар, жер пайы бар, мүлік пайлары бар, солармен бірге қосылып бүгінгі таңда кооператив болып жатқандардың да халықтың даумайы көбейіп, мысалы тапқан табысын халқың алдында, кооператив мүшелерінің алдында толық қанды есептерін бермей, біраз мәселелер қозғалып, көп мәселелерді сотқа дейін жүгініп жатқан мәселелерді көріп отырмыз. Сондықтан бұл мәселе бойынша жеке қосалқы шаруашылықтарды әркім өзі, мына мысалы қараңызшы, неге мен бір мәселеге өзімді түсінбеймін? Неге ауыл округінде тұрған ауыл адамы, ол үйде сиыры бар, үйде малы бар, өзінің кішкентай қорасы бар. Сол қорасы арқалы дамытып жатқан, өзі өсіріп жатқан малыны, өзінің қоласындағы бар дүниесін мысалы кооперативке бірігіп, сол арқалы субсидия алу керек деген мәселені мен үнемі айтып отырмын. Мейлі ол біреулер қалай түсінеді, қалай неғылады, бірақ дегенмен ел жұрттың мысалы әрбір мал сүт өндіруші деп айтайық, міне мысалы үйде сиыры бар, 3-4 сиыры бар адам или 2 сиыры адам сүтіні бүгінгі таңда сол сүт сауып, сол сүтіні сатып ауылда күнді көріп отыр. Бұл өте жақсы жұмыс. Мысалы біріншіден үйде бала шағасы да басқа да осы малының арқасында, сүттің арқасында бала шағасын бағып отыр, күнделікті қаражатын ол тауып отыр. Одан бөлек тағы біз мысалы мен бір мәселені айтып өтейін. Үйде қосалқы шаруашылықтарында бағана айтқандай мал өсіру мәселесі. Қараңызшы, мысалы малды алып, оны бағып, оны семіртіп, мысалы ет өткізудің өзі
biraz vakit alalım. Abrak osu meselede atkarıp jatkan işkanday kibir avullar var. Menin de atın atamaya koyun. Kazır men aytsam, oy mana pelesi avulda aytıp maktanıp jatır deyin. Bırak jok. Avuldum, misalı, bırak mesele aytıp öteyin. Sayram Ауданы, Түркістан облысы, толығымен ауылдарда мал өсірумен, жеке шаруашылықтар өздерінің үйдегі үй шаруашылығымен малын бағып, ет өндіріп, Алматы, Астана, мысалы, ірі қаралары керек болса, біздің ауылдық округтерден керек болса, мына көрші елдерге, Өзбекстанға етін шығарып жатыр. Сондықтан мына жеке қосалқы шаруашылықтарға елдің, ел жұртқа кооперативтің жағдайына түсіндіру керек. И өзінің жеке өзінің шаруашылығын дамыту мәселесін біз қолға алуымыз керек. Вот сонда ғана адамдар өзін өзі жұмыспен қамту мәселесін толыққанды шешіп алады. Адамдар өздері бейімделеді осыған. Мысалы, қараңызшы, кооператив мүшесі болып, саған шөп береді, саған анау береді. Ол толыққанды жетіп бармайды. Толыққанды. Кооператив мүшелері болып баяғыда жұмыс атқарды. Бүгінгі таңда да сол кооперативтер бар. Ауылдың өзінің кооперативтегі жер пайларын несінен олар қазір енді Нахаловка деген жерлерді бәрін бөліп тастады, соған қарай жер беріліп адамдар, бірақ документті заңдастыра алмайды. Міне осындай мәселелеріміз де өте көп. Сондықтан бұл мәселені әлі де болса толыққанды көріп, бір жерде мынадай болды, қазір пилотный немен қойылып жатқан мәселесі, бұл енді басқа ауылға, басқа облыстарға ол тура келе ме, келмей ме? Әркімнің өз еркі өзінде болу керек деп есептеймін. Мал бақты ма, қой бақты ма, сөйердегі, мысалы қараңызшы, бөденеден жұмыртқа алып, күнді көріп, бала шағасын асырап отыр. Ауылдық жерде бөдене өсіріп отыр. Басқасын айтпай ақ қойын, үй жағдайында. Менің түсінгенім әлгі 2.5% несиені алу үшін бірігу міндетті емес. Бірікпей ақ алуға болады. Мәселе жаңағы 2.5%-тік несиенің ауылды гүлдендіруге септесіп жатқаны. Дәл осы ауыл аманаты жобасын басқа облыстарда дәл осындай тәсілмен жүзеге асыратын болсақ, табысты орындалады деп ойлайсыз ба өзіңіз? Мен соны сұрап отырмын Фахриддин мырза сізден. Менің жеке әрине енді біріктіру арқылы емес, жеке мына әрбір азаматқа 2.5 миллионнан қаражат бөлініп, соны пайыз несиені өте аз немен берілетін болса, әрбір азамат өз үшін әрекетін жасайды, жұмысын жасайды, ол дұрыс болады деп ойлаймын. Бұл жақсы не. Рахмет. Сізге Әулие Ата жерінен Дулат мырза сұрақ қойып отыр жерлестеріңіз. 2.5%-бен несие алу үшін дейді, құжаттары көп дейді, ауданға бару керек дейді. Осының бәрін ауылдық жерде орындауға болмай ма деп сұрап жатыр. Сұрағыңызға рахмет. Бұл мәселені біз қарастырып қойғанбыз. Несие алу үшін, құжаттарды жинау үшін ешқандай да бір Тараз облыс орталығына, не болмаса аудан орталығына барудың қажеті жоқ. Себебі ауылдық округте мамандарды оқытамыз. Несие алушы келеді, өзінің электрондық қолтаңбасын алып келеді. Сол жерде тізімге сәйкес құжаттардың барлығын ЕГОВ-тан алуға болады. Бұл жерде бірақ мәселе бар. Кепілге қоятын мүлігі ауылда, енді көбісі 90-80% мүлікті кепіл мүлігі ауылдың үйлерін қойып отыр. Міне осы жерде жаңағы мүліктері толыққанды рәсімделмеген. Бұл мәселені шешу мақсатында жергілікті атқарушы органдар сол ауылдық округке тиісті салық комитетінің болмаса жаңағы соның адамдарын жібере отырып, сол жерде бірыңғай ретінде құжаттардың бәрін әзірлеп дайындауға біз негізі дайынбыз. Несие алушының ары-бері таңдалуға ешқандай ондай негіздемесі жоқ оған барып таңдалатын. Барлығы сол ауылдық округтен бітіріледі. Екі ақ рет Тараз қаласының орталыққа келеміз, несиеге қол қойғанға және де несиені алған кезде рәсімдегенге сол екі рет келу керек болады. Ауыл аманаты жобасын басқа облыстарда жүзеге асырған жағдайда қай мәселені қаперге алу керек? Ең бастысы нені ескеру керек? Ең басты енді бұл жерді қараңыздар, аталған жоба бұл әр
облыстың әр өңірдің өзінің ерекшелігіне қарай жасалу керек. Біздің облысымыз, облысымызда 20 мыңға жуық майда шаруа қожалықтары тіркелген. Олардың тиісінше жерлерді 1 гектар, 5 гектар сондай майдады. Енді өзіңіз ойлап көріңіз, шаруа қожалықтың бір 1-2 гектар жеріне ол әрине 15 миллионға, 10 миллионға техника сатып аламайды. Сондықтан да бізге мынау ауылшар кооперативіне бірігу, соларды біріктіру, солардың игермей жатқан жерлерін игеру ол бізде маңызды мақсаттың бірі болып табылады. Біздің өңірге ауылшар кооперативіне біріктіру, солармен жұмыс жасау бұл бізге өте үлкен жұмыс. Өте үлкен бізде бір алдымызға қойып отқан мақсат. Біздің өңірге сол лайықты. Рахмет. Әр өңір өзінің ерекшелігіне қарай жұмыс жасау керек. Рахмет сіздерге, спикерлер, біздің уақытымыз аяқталып қалды. Алдағы жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Сонымен күн тәртібі бағдарламасы тәмам. Сау болыңыздар.